Сенат қымбат дәрмекке қол жеткізу проблемасын шешуге бағытталған заңды мақұлдады. Қарастырылып отырған заң зияткерлік меншік құқықтарының сауда аспектілері бойынша келісімге толықтыру енгізілетін хаттаманы ратификациялауға бағытталған. Бұл хаттама дүниежүзілік сауда ұйымының зияткерлік меншік құқықтарының сауда аспектілері жөніндегі келісімін толықтырулар енгізуді қамтиды. Хаттамаға сәйкес дәрілік заттарды экспорттау мақсатында мәжбүрлеп лицензиялауды кеңейтілген түрде қолдану тәртібі айқындалады. ДСУ-ға мүше мемлекеттердің ішінде, мәселен, бір елеулі қатер төнген жағдайда дәрілік препаратты жаңағы патент иесінен рұқсатсыз мәжбүрлеп алу лицензиясына соны реттейді осы қаттама. Яғни, болашақта қандай да бір дәрмекке бір қолжетімділікті кеңейту мақсатында, бір дефицит болмау үшін дәрмекке байланысты.